Биыл күрделі жөндеу жүргізіліп жатқан мектептердің басым бөлігі ауылды жерлерде орналасқан. Айталық Қызылжары ауданының Большая Малышка мектебінің білім ошағына биыл бюджеттен 130 миллион теңге бөлінді. Жаңа оқу жылында балалар жаңарған мектептеріне оралады. Большая Малышка елді мекендегі мына мектеп 1975 жылы тұрғызылып, бүгінгі күнге дейін бірақ рет күрделі жөндеуден өтті. 2013 жылы білім ошағын қалпына келтіру үшін 13 миллион теңге бөлінсе, осы жолы 10 есе көп қаражат жұмсалмақ, жұмыс аумағы да 10 есеге артты. Данный проект охватывает такие виды работ, как: жоба бойынша мектептің шатыры жаңартылады, жылыту жүйесі мен жарықтандыру ауыстырылып жатыр. 2013 жылы көше жаққа шығатын терезелер пластикке ауыстырылса, енді қалған терезелер жаңартылады. Бұл жөндеуді ұжымымыз, балалар мен олардың ата-аналары көптен күтті. Көптен күткен жөндеу ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жүргізіліп келеді. Қазір жұмыстың 30% орындалды. Ескі еденге ДСП жабынды төселіп, кейін линолеум төселеді. Үш қабатты мектептің кіреберісі де танымастай өзгереді. Ескі плитка мен қолданысқа берілген кезде орнатылған есіктер көп ұзамай жаңа кафель мен пластик есікпен жаңартылады. Ремонт заключается. Біздің компания бұл нысанды шілденің басында жұмысқа алды. Бірнеше бригада істеп жатыр. Ескі ғимарат болғандықтан қабырғаларын тегістеу қажет. Еденге ДСП төселді, терезелердің барлығы орнатылды. Жаңбырлы күндерден кейін шатырды жаңартуды жалғастырамыз. Биыл мектепте 169 бала оқыды. Білім беру мекемесінде шағын орталық пен интернат бар. Интернатта жақын маңдағы 5 елді мекеннің балалары келіп оқиды. Мектеп биоотынмен жағылатын қазандықпен жылытылады. Жылыту жүйесі жаңартылғаннан кейін балалар сабағын жылы әрі жарық сыныптарда оқиды. Бір айта кететіні, биыл 56 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Бюджеттен бұл мақсатқа 4,13 миллиард теңге бөлінді. Әсел Оразбаева, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.